Қамбаға қанша астық құйылады? Жиын терім қай уақытқа дейін жалғасады? Күзде күн тәртібінен түспейтін мәселе осы. Биыл астық жинау жұмыстары қазан айының соңына дейін жалғасуы мүмкін деген болжам бар. Әрине жауын шашын мұрсат берсе. Соңғы күндері ауа райының қолайсыздығына байланысты солтүстік Қазақстан, Қостанай, Ақмола және Павлодар облыстарында орақ науқаны тоқтап қалды. Алдағы аптада күн ашық болса, диқандар іске кірісуге дайын. Елдегі өсімдік шаруашылығын өнімдерін өндіру және қайта өңдеу департамент директорының орынбасары Ақпар Мәуленовтің айтуынша, биыл 15 миллион гектар аумақтан астық жинау көзделген. Былтырғы жылмен салыстырғанда өсімдік шаруашылығын әртараптандыру мақсатында бидай алқабы қысқартылған. Есесіне арпа, сұлы және майлы дақылдардың көлемі ұлғайтылып отыр. Ал күзгі дала жұмыстарын жүргізу үшін 394 мың тонна арзандатылған жанар жағармай бөлінді. Бүгінде әр облыс белгілі бір мұнай зауытына бекітіліп, кесе бойынша қажетті отынмен қамтамасыз етіледі. Биылғы болжанып отқан астық көлемі 20 миллион тоннадан астам. Оның экспортқа кететі болжанып отырған көлемі 9 миллион тонна. Оның ішінде 6 миллион тоннасы астықпен кетеді, қалғаны оның түрінде кетеді. Кететін негізгі елдер сол бұрынғы нарық, яғни Орта Азия, Ауғанстан, Иран. Сонымен қатар бірқатар көлем Қытайға жөнелтілетін болады, Италияға, тағы да бірқатар мемлекеттерге.